Демократия, жаңғырған жаңа Қазақстан, уақыт көшіне сай конституция. Кез келген мемлекеттің ұстанымын, ұлтының құндылығын айқындайтын негізгі құжат конституция. Зайырлы демократиялық қоғамдағы алдыңғы қатарда ата заң тұрады. Бұл Қазақстанды әлемдік қауымдастыққа жақындатады деген сөз. Ата заңның тарихы сонау орта ғасырдан келе жатыр дейді тарих ғылымдарының кандидаты Аманай Сейтқасымов. Қазақ халқы, қазақ мемлекеттілігі Қазақ хандығы қалай құрылды, солай, заңдар жиыны қабылданған біз тарихтан білеміз. Сонау мысалға анау Керей мен Жәнібек Қазақ хандығын құрғаннан кейін, әсіресе анау Қасым ханның тұсында біз білеміз, осы Қазақ мемлекеті өзінің шекарасында күшейтіп, халық саны өскенінде көптеген деректер дәлелдейді. Сол кезеңде міне осы Қасым ханның қасқа жолы деген заңдар жинағы қабылданды. Бірінші рет өйткені көшпелі қоғамда бұл заңдар керек болатында. Яғни адамға, жеке адамға, оның дүние мүлкіне деген сияқты көзқарасты заңдастыру қажет болды. Кейін бұл заңдар жинағы толықтырылып отырды, бәріміз білеміз. Одан кейін Есім ханның ескі жолы, тарихта білесіздер. Одан кейін Тауқи ханның тұсында белгілі билердің, яғни Қазбек бидің, Әйтеке бидің, Төле бидің қатысуымен жеті жарғы заңдар жинағы қабылданып, ол өзінің күшіне енді. Бүкіл қазақ даласы, сайын дала, көшпелі қоғам осы заң бойынша жұмыс істеді. Кейін әрине біз енді Ресейдің империясының отарына айналғаннан кейін ол құқықтарымыздан айырылып қалдық. Бірақ дегенмен де 1920 жылы Қазақ автономиялық республикасы құрылды. Сол кеңес одағының құрамында содан 25-26 жылдары Қазақ автономиялық республикасының конституциясы болған болатын. Одан кейін 1937 жылы біз Қазақ ССР одақтар республика болып құрылдық та, сол кезде Қазақ ССР-ның конституциясы кірді. Әрине олар енді негізінен мынау таптық жүйеге негізделген, сол мынау коммунистік идеологияға негізделген конституция болатында жұмысшы мен шаруалар табын қолдау негізгі идеология социализм, коммунистік идеология. Одан кейін ол совет уақытында 1977 жылы жаңа социализм қоғамына ендіміз, Қазақ одақтас республикасы соған мойдасы жаңарған конституция кірген. Оны біз білеміз тарихтан. Тәуелсіз Қазақстанның алғашқы конституциясы 1993 жылы 28 қаңтарда 12 шақырылған Қазақстан жоғарғы кеңесінің 9 сессиясында қабылданды. Ол кіріспеден 4 бөлім, 21 тарау және 131 баптан тұрады. Конституция Қазақстан мемлекеттік егемендігін алған сәттен бері көптеген құқықтық нормаларды қамтыды. Атап айтқанда, халықтық егемендік, мемлекет тәуелсіздігі, билікті бөлісу принципі, қазақ тілін мемлекеттік деп тану. Өмір ол бір орында тұрмайды, қоғам бір орында тұрмайды. Әлемдік жаһандық сұраныстар біздің де заңымызды әрқашанда жетілдіруімізді қажет етеді. Соған байланысты осы жылдар ішінде көптеген өзгерістер болды. Енді конституциямыз 9 үлкен тармақтан тұрады ғой. 9 үлкен тармақтан тұрады. Сол, яғни Қазақстан халқы, азамат, әйел құқығы, оқу, білім, денсаулық, сот деген сияқты. Мен де алысқа бармай-ақ осы өзгерістердің түзетулердің негізін біз былтыр көрдік. Мысалға, бүкіл халықтық референдум болған кезде осы біраз өзгерістер болды. Мысалға, мынау 3-ші баптағы бұрын басқаша болатын, қазір мынау жердің астының қойнауындағы қазба байлықтардың бәрі бұрын мемлекеттікі деп меншігінде болса, қазір конституция бойынша халыққа тиесілі. Қазақстан халқына тиесілі. Міне, бұл мысалы конституциялық кеңес болса, конституционный совет дейміз. Қазір конституциялық сот кірді. Мінекей. Одан кейін барып анау сенаттың әртүрлі партия өкілдерінің осы құралуы, одан кейін мәжілістердің, мәслихаттардың құрамдарының өзгеруі. Мінекей. Одан кейін барып мынау парламентіміздің 30%-ның жастар мен әйелдердің үлесіне келуі, осының бәріне біз дауыс бердік.
Жалпы халықтық референдумда қабылданған Қазақстан Республикасының конституциясына биыл 28 жыл толып отыр. Осы уақыт аралығында ата заң өркендеуімізге жол ашып, зайырлы және құқықтық ел егемендігімізді айқындайтын бірде-бір нормативті құжатқа айналды. Былтыр конституцияның 1/3 бөлігі өзгерді, яғни 98 баптың 33-інде өзгерістер енгізілді. Конституцияның 5-ші бабының 1-ші тармақшасында көрсетілген амалдарға сәйкес мемлекет басқаратын атқарушы билік өкілі, оның ішінде президенттен бастап премьер-министр, әкімдер өздерінің билікке келген уақытында партиялық талапқа сәйкес өз партияларынан бас тартып, уақытша партия қатарынан шыққанын жақсы білеміз. Бұның өзі жақсы бір көрсеткіш деп ойлаймыз. Қазақстан Республикасының мынау кодексіндегі конституциясының 6-шы бабындағы жер қойнауы мен байлықтары қазақ халқына, то есть қазақстандықтарға, халыққа қайтарылады, немесе оның иесі халық болады деген сөздің енуі. Және бұл жерде тағы бір айта кететін мәселе, Қазақстан Республикасындағы заң шығаратын билік, то есть парламент, мәслихаттардың ішкі дүниесінде өзгерістер болғанын айтуымыз керек. Оның ішінде мынау төменгі палата мәслихаттар, қалалық, аудандық мәслихаттарда бір мандатты депутаттардың сайланғанын көріп отырмыз. Және сонымен қатар облыс деңгейінде мәслихатта 50-50 мажоритарлық және пропорциялық тәсілмен сайлануы. Және мынау атқарушы билік өкілдері, әкімдерге келетін болсақ, әкімдердің бұрынғыдай тағайындалу тәртіптері кішкене өзгерді. Американдық ғалым Оливер Холмс, жалпы біз конституцияның беттерінен бір сиқырлықты күтпеуіміз керек. Конституция дегеніміз қабылданатын құжат. Оның болатыны жүйесінде, оның атқару механизмінде және онда тұрып жатқан халықтың белсенділігінде деп айтқан. Біреу білсе, біреу білмес, былтырғы конституциядағы өзгерістер бойынша адам құқықтарын қорғайтын омбудсмен институттарының пайда болуы. Омбудсмендер дегеніміз адам құқығын қорғайтын, ешқандай билік өкілдеріне жатпайтын президент өзі тікелей сайлау арқылы өткізілетін құзырет иелері. Конституциялық реформаға сәйкес конституциялық сот құрылды. Конституциялық сот бізде бұрын конституциялық кеңес қана болып келген. Ол жалпы ешқандай оның жай қоғамдық орын сияқты ешқандай рөлі болмайтын. Мына осы референдумда конституция өзгеріске енгізілген нәтижесінде биылғы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап біздің республикамызда конституциялық сот жұмыс істей бастады. Конституциялық жұмыстың жаңа осы бір 5-6 айдағы мәліметтері бойынша сол азаматтардан 3000-дан 5000-ға дейін арыз түскендігін айтып отыр. Яғни енді Қазақстанның кез келген азаматы өзінің сотта шешілмеген мәселелері бойынша конституциялық сотқа жүгінуге толық құқысы бар. Бұл азаматтардың құқығын қорғауға, азаматтардың жаңағы өздерінің көңілдердегі ойын қорғауға үлкен септігін тигізген реформаның басы деп есептейміз. Сонымен қатар жаңа саясат бойынша жаңа парламент сайлауы, мәслихаттардың сайлауына үлкен өзгерістер енгізілді. Мәселен, партиялық тізіммен бірге халықтың ұсынуымен бір-бір кандидатты халықтың өзі сайлайды. Бұл сайлау жүйесіне енгізілген үлкен тарихи өзгерістердің бірі. Қоғамдағы басқа да кемшіліктерді жою үшін 30 жылғы бойы біздің мән бермеген, заңдық тұрғыда мән бермеген мәселелерге үлкен көңіл бөлініп отырғандығын айтқымыз келек. Қазір Қазақстанда, жаңа Қазақстанда, әділетті Қазақстанда құру жұмыстары жүріп жатыр. Оның біз алғашқы нәтижелерін, алғашқы жемістерін қазірде көріп отырмыз. Осы биылғы жылы маусым айында Түркістан қаласында өткен ұлттық құрылтайдың 2-ші отырысында Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев әділ Қазақстанды адал азаматтар құрады деген тұжырымды сөз сөйлеген болатын. Сонда осы негізгі біз басшылық қалатын еңбегіміз, құралымыз осы Қазақстан Республикасының конституциясы екендігін атап көрсетті. Біз ендігі арада қоғамның адал азаматтарын қалыптастыру. Адал азаматтары кімде? Ол өзінің отанын сүйетін, өзінің кәсібін жетілген, өзінің отбасын дұрыстай білетін, өзінің еліне, өзінің халқына жан ашитын азамат. Біздің мемлекет алдындағы, отан алдындағы міндетіміз бар. Сондықтан осы конституцияға күн сайын біз үңіліп отыруымыз керек. Мен бір конституциялық бір жиналыс өткенде айтып едім, қазіргі кезде кез келген мемлекеттік қызметкердің, басшылардың жаңағы жұмыс орындарында ту тұрады, әнұран тұрады, елтаңба тұрады, бірақ столдардың үстіне конституция неге тұрмайды деп.
Қазақстан Республикасының конституциясы бұл әлемдегі озық мемлекеттердің конституциясының айығын теңестіріп тұра алатын конституция. Бұған әлемдік сарапшылар жоғары бағасын берген. Себебі еліміздегі бірлікті, халықтар арасындағы ынтымақтастықты сақтау мәселесі конституциямызда айқын жазылған. Конституция любой страны – это всегда основной базисный документ, который определяет зону ответственности. Кез келген елдің конституциясы, арқашан жауапкершілік аймағын, міндеттемелер құқығының құрылымдарын, үкіметтің, мемлекеттің, тұрғындардың, халықтың билігі ретінде анықтайтын негізгі құжат. Мемлекетті ұйымдастырудың негізгі принциптерін, өмір, денсаулық сақтау, білім беру, әлеуметтік игіліктерге қатысты барлық нәрсені анықтайтын заң. Шынымен де салыстыратын нәрселер бар. Ақмола облысының тұрғындарын Конституция күнімен құттықтаймын. Біз әлі талай өзгерістерді көреміз. Жаңадан қабылданып жатқан заңдар шын мәнінде елімізге, халқымызға өзінің қызметін атқарады деп сенемін. Конституцияның бірінші бабында көрсетілгендей, Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы адам және адам өмірі, құқықтары мен бостандықтары. Еліміздің тәуелсіздігінің тірегі ата заңымыздың бұлжытпай орындалуында прокуратура органдарының рөлі ерекше. Осы жылдың басынан бері қылмыстық процесте азаматтарды азаптау фактілерін тергеп-тексеру прокуратура органдарына жүктелді. Бұл әрине үлкен сеніммен қоса едәуір жауапкершілік екенін әрбір прокурор түсінеді. Ақмола облысының прокуратурасы қызметінің басты бағыттарының бірі азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғау. Тек осы жылдың өзінде Ақмола облысы прокуратурасының қызметкерлері 143 мыңнан астам азаматтардың құқықтарын, оның ішінде 5 мыңнан астам азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғады. Бұл ең алдымен азаматтардың тиісті, уақытылы және толық көлемде еңбек жалақыларын, медициналық көмек алумен байланысты құқықтарын қалпына келтіріп отырып, қорғадық. Сонымен қатар прокурорлар тергеу органдары мен азаматтарды негізсіз қылмыстық қудалау орбитасына тартудың жолын кесті. Осы және өткен жылы прокурорлар 10 азаматқа қатысты негізсіз қозғалған қылмыстық істерді қысқартып, полиция бөлімдеріне заңсыз жеткізілген 21 тұлғаны босатты. Сондай-ақ 40 тұлғаны күдікті деп тану және 53 тұлғаны іс-әрекеттерін саралау туралы қаулылардың күшін жойды. Конституциядағы қағидаларды терең түсініп, сақтау әр азаматтың парызы. Өз халқының құқығы мен жеке бас бостандығын жоғары қойған мемлекеттің келешегі қашанда баянды болмақ.